Кенталдың болмысы қой аузынан шөп алмасқа ұқсайды. Әсте олай емес, сері мектеп бітіру кешінде төбелесіп, салтанаттың топалаңын шығарған екен. Мұнысын өзі арсанамайды, керісінше ер шекспей, бекспейді дейді. Осынайда, я, көп төбелес болды, осынайда. Қызықтың бәрі сол болды. Енді білмеймін, енді жастарымызға, жас кезімізде, кішкене, осынайдан кейін жас балалар төбелеседі ғой, ер адамға болды, сай. Мектеп кезім сағынбаймын, себебі мектеп негізі маған ұнаған жоқ, оқу деген менікі емес. Қанша талпынса да, Кентал білім алуға құштарлығын оята алмай ақ қойды. Есесіне ес білген шақтан музыкаға ғашық. Сондықтан жартып оқымаса да, өмірдің бір тетігін тауып, кірпіш боп қаланып кеттім дейді. Үзенгілестер оқу бітіру кешінде бидің түбін түсіріп жатқанда Айриге жол жүріп кетуге тура келген. Сылқымның продюсері дәл сол күні әншіге тапсырыс қабылдап қойған екен. Академияда бітірген соң бізде выпускной бал болды, бірақ дегенмен мен оған қатыса алмадым. Себебі мен гастрольдік сапарға продюсерім жіберді, сондықтан мен өкінішке орай керемет кештен қалып қойдым. Дидар Каденді сыныптастары мектеп бітіру кешінің мәртебелі мейманы ретінде шақырған. Мен шынымды айтсам, 10-ші сыныптан кейін колледжге кетіп қалған болатын, бірақ 11-ші сынып менің кластастарым бітірген кезде барып, ән айтып, бірақ 10-ші сыныпта кеткен кезде қимастық болды.